елімізде дендеп жатқан қызылша дертмен күресудің жалғыз жолы бар ол екпе алу үкімет басшысы халықты жаппай иммундау жүйесіне шақыру жұмысын күшейтуді тапсырды Толырақ анығындайдарында. қызылша ауруы асқынып барат. елде жұқпалы дертке он жеті астам адам шалдыққан науқастардың басым бөлігі балалар балабақша мен мектеп вирустың ошағына айналды дәл қазір отыз сәби сақтау бөлімінде ауыр жағдайда жатыр олардың 15 бесі бір жасқа да толмаған мамандардың айтуынша дерттің дендеп кетуіне вакцина салдырмаған балалардың көбеюі себеп болды төсекке таңылған ауқастардың 82 екі пайызы екпе алмаған екен себебі атаналардың дені дәріден қорқады бүгін шығарылымды қызылша дертіне арнаймыз армысыз ағайын эфирде анығында елдің есінен шығып ұмыт болған қызылша ауруы қауіп болып қайта оралды Біркен ұлттар ұйымы жүз елде жағдай күрделі екенін айтып дабыл қағуда вирусты әлемде 415 жүз адам жұқтырған ақуал күннен күнге ушығып барады себебі 67 миллион бала жоспарлы иммундаудан өтпеген Дәргерлердің айтуынша соңғы жылдары қызылша ауруы ұмытылып кетті содан екпес салдырмаған халықтың жаңа буыны біздің елдегі жағдайда барған сайын қиындап барады осы айдың өзінде 6 мыңнан астам адам ауруға шалдықты өлім жетім жоқ бірақ жан сақтау бөлімінде жатқан нәресте көп осыған орай ел үкіметі халықты вакцина алуға шақырып жатырым. қазір елде 500 мүмін доза екпе бар келесі айда тағы 1 миллионы келеді аурудың таралуын тоқтату керек қызылша асқынып кетсе балалардың денсаулығына аса қауіп төндіреді сондықтан дерттен тек денсаулық сақтау жүйесі ғана емес бүкіл қоғам болып күресуіміз қажет вакцина алудан басқа мұндай қауіпті вируспен басқаша күресу мүмкін емес сондықтан екпе алуды күшейту қажет қазір шымкент алматы қаласы мен жамбыл облыстарында жағдай күрделі денсаулық сақтау министрлігі инфекциялық ауруханаларда алдын ала бос орын дайындап отыр 600 мыңнан астам бала жоспарлы иммундаудан өтті. Бұл 1 мен 6 жас аралығындағы балалардың 84%-ы. Ведомство бұл көрсеткішті 95%-ға жеткізуді жоспарлап отыр ауру қыркүйектен бастап асқында. жаңа оқу жылында балалардың бір жерге шоғырлануы көбейді тиісінше сырқаттанушылық деңгейі екі есе өсті ата аналар балаларының вакцинациясын тексеріп уақытылы иммундау шараларын қабылдау керек вакцинациядан бас тарту мүгедектікке және өлімге әкелетін көкжөтел дифтерия полиэмилит б гепатиті сияқты инфекциялардың өршуіне әкеп соғуы мүмкін сарапшылар екпеден қорқудың қажеті жоқ деп санайды себебі жылдар бойы тексерілген вакцина өзінің тиімділігін бірнеше мәрте дәлелдеген әсіресе 2005-2015 және 2019 жылдары дерттің дендеп кетуіне тосқауыл бола Жоқпала ауруды дер кезінде ауыздықтамасақ арты ауыр жағдайға кеп соғуы ықтимал дәргерлер пікірі осындай бұл вирус өте жұқпалы егер оны жұқтырған адам сауда орталығына кірсе вирус ғимарат ішінде тарайды тиісінше мұндағы вакцина салдырмаған немесе иммунитеті төмен адамдар түгел ауруы мүмкін бұл кезеңде адамдар тығыз жүрген орындардан сақтану керек балаңыз балабақшаға немесе мектепке барса вакцина салдырған жөн осылайша қызылша қайта оралды мұның тағы бір себебі коронавирус қарсаңында вакцинацияның жүргізілмеуі қызылшаның жұғу ықтималдығы 95 пайыз ол өзге ауруларды қоздыруы мүмкін мамандар осыдан қауіптенеді егер ауру сырқау күрт көбейіп кетсе салада тағы бір күрмеулі мәселе шығады қазір елде инфекционистер тапшылығы бар әсіресе ақмола жетісу облысы мен алматы қаласы маман тапшылығын қатты сезіп отыр науқастардың саны артса денсаулық сақтау жүйесі сырқатпен тиімді күресе ала ма жоқ па мұны да уақыт көрсетеді анығы осы